12 жасқа толған балаларға арналған. Кенті баба қорымы Ақтау қаласынан 150 шақырым қашықтықта. Қаратау тау тізбегінің батыс бөктерінде самал шатқалы бар. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы Таушық селосынан 40 километр солтүстік батыс бағытта орналасқан. Соған жақын жерде Шерғала тауы да бар. Кент сөзі парсы тілінде қала, шаһар деген мағынаны береді. Кенті бабада 130 мемориалдық ескерткіш бар. Олардың көп бөлігін кіші үлгідегі құлпытастар, қойтастар құрайды. Мұнда үлкен шайқастан кейін қаза тапқан ер адамдар жерленген деген жорамалдар жиі айтылады. Қорым 10-15 ғасырларға тән. Қабырғасында арқарлар, жылқылар, түйелер, үшбұрышты тұмарлар, әртүрлі өрнектеп, сондай-ақ келі орынды зұлым күштерден қорғайды деген адамның жайылған алақаны бейнеленген. Таспен қоршалған дала мешітінің құбылаға қарайтын тұсында зиярат ететін орын бар. Ескі зиярат аумағында 3 мавзолей ерекше көзге түседі. Кенті бабаның кіреберісінде Қазақ ССР кезінде орнатылған 2 ескі тақтайша әлі тұр. Бұл да тарихтың бір белесі. Кенті баба кесенесі 4 бұрышты, бір бөлмелі, өріс арқылы өтетін тік білікке симметриялы құрылыс болып келеді. Басты қасбеті оңтүстік батысқа қаратылған. Қабырғаның өрілуі де әрқилы және өңделу деңгейіне қарап құрылысқа саналуан тастар пайдаланғанын көруге болады. Кесене тас қаландысының және сәндік ерекшеліктеріне қарай Кенті баба кесенесін салушы шеберлер орта ғасырлық хорезмдік сәулет құрылысында қолданылған құрылыс техника әдіс-тәсілдерін және сәулеттік дизайнын хабардар болған туралы да айтуға мүмкіндік береді. Кесенеге қарама-қарсы мешіт орналасқан. Тарихи деректер мен аңыз бойынша Кенті баба өз заманында халықты мұсылманшылыққа үйреткен, діндар, тақуа, әулие адам болған. Кенті баба қорымын жергілікті халық киелі нысан санап, қадір тұтып қастерлейді. Қорымда тастың диаметрімен қойылған, ата-бабаларымыз намаз оқитын дала мешітінің орны сақталған. Бұл қоршалған орынның жанында намаз оқитын михрабты тас орнатылған. Ол Меккеге бағытталған. Әлемнің әр жерінен ағылып барып сыйынатын қағбада орналасқан михрабтың тасы ақ жақұт асыл тастан жасалынған деген дерек бар. Мінекей, осы ақ жақұт михраб тас қарайып кеткен. Бұл тасты уақыт әсер емес, пенденің күнәсі қарайтқан. Ал Кенті бабадағы михрабты асыл тас пайда болған кезеңінен бері мүк шалынған. Кейде оны шеңбер деп атайды. Тастың жоғарғы бөлігі күннің формасына ұқсас шеңбер болып жасалынған. Ежелгі халықтың ең үлкен құдіреті есіретінде сыйынатын, табынатын құдайы күн болған. Ескерткіш 1979 жылы Қазақ КСР мәдениет министрлігінің экспедициясымен зерттелді. Қорым 1982 жылы кеңес үкіметі тұсында мемлекет қорғауына алынған. Қорымға 1983, 2005, 2013, 2014 жылдары ғылыми реставрациялық, яғни жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қорымның 3 мавзолейі, оның басты нысандары, оның екеуі бір-біріне жақын орналасқан, үшіншісі қираған. Мавзолейдің ішінде бір адамдық тар өткелмен жоғары көтерілетін баспалдақ бар. Ол жерде шағын алаң орналасқан. Жоғары көтерілгеннен кейін дала мешітінің құбылаға қараған тұсында арнайы орында жалғыз тұрып намаз оқуға болады. Кей деректерде ең алғаш кентті, яғни қаланы салған адам делінетін, кей жерлерде мұсылманшылыққа шақырып ел аралаған діндар, тақуа, әулие адам делінетін Кенті бабаның өлгендер қаласы ғалымдар мен археологтар тарапынан терең зерттеу мен зерделеуді күтіп жатқан тарихи жәдігері. Қазіргі таңда Маңғыстау облыс әкімдігінің 2018 жылға 5 қаңтардағы нөмірі 3 қаулысы бойынша жергілікті маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерінің мемлекеттік тізіміне енгізілген.